Тәуелсіздік күніне тарту. Бүгін Қостанайда Назарбаев зияткерлік мектебі ашылды. Физика, математика бағытын тереңдетіп оқытатын кешенде оқу аудиториялары, пәнді бөлмелердің бәрі заманауи озық көрнекілік құралдармен жабдықталған. Онда екі мәрте іріктеуден өткен 500 оқушы білім алатын болады. Еліміздің ең басты мерекесі қарсаңында ашылған мектепке біздің тілшіміз де барып қайтқан еді. Назарбаев зияткерлік мектебінде тәлім алу Ерхан мен Шынардың көптен бергі арманы еді. Сыныптастар сол үшінде сынақтарға барынша дайындалды. Болашақта инженер боламыз деп мақсат қойған балғындар үшін мұнда терең білім алуға толық мүмкіндік бар. Осы мектепке түскеніме өте қуаныштымын. Себебі бұл Назарбаев зияткерлік мектеп физика-математика бағытында. Маған керегі осы физика болып табылады. Себебі ары қарай жұмыс атқаратын мамандығым айтып кеткенде физика пәнімен болып табылады және физика пәнін толық меңгере аламын деген үміттемін. Мұндағы оқу блогында 58 кабинет бар. Олардың барлығы қажетті заманауи жабдықтармен қамтылған. Мектеп бағдарламасындағы пәндерден бөлек оқушылар жаңа технология, журналистиканың да қырсырын үйренеді. Ал биология пәніне арналған инновациялық кабинетте оқушылар 100-ден аса тәжірибе түрін жасай алады. Бұл кабинетте жалпы біздің мектебіміздің оқушылары биология пәнін тереңірек оқуға дағдыланады. Соның ішінде биологияның салалары микробиология, молекулярлық биология және биохимияны тереңдетіп оқуға мүмкіндік алады. Мектепке тек оқушылар ғана емес, ұстаздар да іріктеліп алынды. Конкурстық комиссия білім кешенінде жұмыс істеуге лайық 124 кандидатты ұсыныпты. Іріктеуден өткендердің бірі Прагасен Найду. Оңтүстік африкалық мұғалімнің оқу әдістемесі балалардың дүниетанымын кеңейтуге ықпал етеді. Бұл кәдімгі қуыршақ іспеттес. Оқушылардың қызығушылығын арттырары сөзсіз. Бұл сабақта олар технология, инженерия, математиканы қоса меңгереді. Ең бастысы сын тұрғысында ойлауды үйренеді және конструкторлық түйіндерді шешу өнерін меңгереді. Жаңа мектеп 720 оқушыға лайықталып салынған. Мұның сыртында облыс орталығынан тыс жерлерден келген балаларға арналған 120 орынды интернат үйі бар. Мектепте сабақ 3-ші 90-нан басталады. Үш қабатты ғимарат ауласын қоса есептегенде 7 гектардан астам аумақты алып жатыр. Абылай Молданов, Сергей Трахтенберг, Қостанай.